Сүйек сорпасы ол кез келген жануардың сүйектерін тауық, сиыр, күрке тауық етін көкөністермен, дәмдеуіштермен және шөптермен қайнатады. Сүйек сорпасы оның тарихы өте көне. Дәрілер соншалықты кең қолданылмаған кезде оны суық тию сияқты ауруларға ем ретінде қолданған. Ол минералдарға бай болғандықтан емдік қасиеті бар. Сүйек сорпасы ол көкөністерден, дәмдеуіштерден және құс етінен, қой етінен, балықтан немесе сиыр етінен дайындалады. Сорпаға сүйек сорпасы суды қосу оны қарқынды қою етіп қана қоймайды, сонымен қатар оны өте сау етеді. Сүйек сорпасы сусын бұл иммундық жүйеге үлкен серпін береді, сонымен қатар ас қорыту жүйесін белсендіреді. Сүйек сорпасы ол магний, фосфор және кальцийге бай. Бұл түстерге сүйектерге, теріге, шашқа және тырнақтарға жақсы, өйткені коллаген бар. Сүйек сорпасы барлық құнды амин қышқылдарын, коллагенді, желатинді және микроэлементтерді табуға тамаша орын. Шын мәнінде сүйек сорпасы азық-түлікте ондаған түрлі қоректік заттар бар. Олардың көпшілігі басқа жиі тұтынылатын тағамдардан оңай алынбайды. Сүйек сорпасы сондықтан оның көптеген керемет артықшылықтары бар екен. Ағып жатқан ішекті емдейді. Кейде адамдар ішек өткізгіштігінің жоғарылауынан зардап шегеді. Бұл тамақтың, токсиндердің, сондай-ақ бөгде заттардың қанға ағып кетуіне әкеледі. Сүйек сорпасы мұндай ағып кетудің алдын алыңыз. Сүйек сорпасы орналасқан желатинол диареяны, іш қатуды және басқа ас қорыту проблемаларын азайтып, ішектің шырышты қабатындағы саңылауларды жабады. Ол сонымен қатар ішек қабырғасының шырышты қабаты арқылы қорғаныш тосқауыл құра отырып, қоректік заттардың сіңуін жеңілдетеді. Буындарды қорғайды. Сүйек сорпасы коллагеннің әлемдегі ең жақсы табиғи көздерінің бірі. Сүйектерде, теріде, шеміршектерде, байламдарда, сіңірлер мен жануарлардың кемігінде кездесетін ақуыз. Қартайған сайын буындар табиғи түрде тозып, икемділігі азаяды. Қартайған сайын шеміршекке антиденелер шабуыл жасағанда, артикуляциялық шеміршектің жасқа байланысты нашарлауы азаяды. Сүйек сорпасы қайнаған кезде, жануар бөліктерінен алынған коллаген сорпаға сіңіп, шеміршектің қалпына келуіне көмектесу үшін оңай сіңеді. Суықтың және тұмаудың алдын алады. Сүйек сорпасы бұл денсаулыққа пайдалы әсерлердің бірі. Сүйек сорпасы суық тию мен тұмауды емдеуде тиімді. Ғалымдар, тауық сүйек сорпасы ол ондағы минералдардың емдік қасиеттерін көрсететін зерттеу жүргізді. Сүйек сорпасы ол сонымен қатар тыныс алу жолындағы инфекцияны тиімді емдейді. Сізді жас етеді. Сүйек сорпасы бұл коллагеннің бай көзі, ол бірте-бірте желатинге айналады. Коллаген терінің серпімділігін сақтауға жауапты талшық тәрізді ақуыз. Коллаген өндірісі қартайған сайын төмендей береді. Осымен сүйек сорпасы терінің өміршеңдігін қалпына келтіруге көмектеседі. Салауатты ұйқыға ықпал етеді. Сүйек сорпасы миды тыныштандыруға және демалуға көмектеседі. Сүйек сорпасы құрамында глицин бар, ол тыныштандыратын әсерге ие болғандықтан ұйқысыздықтан арылуға көмектеседі. Шашқа, теріге және тырнақтарға пайдалы. Сүйек сорпасы ол сондай-ақ жақсы көрінетін шаш, тырнақ және теріні дамытуға көмектеседі. Сүйек сорпасы ол шаштың өсуіне ықпал ететін және тырнақтарды берік ұстайтын коллаген мен желатинге бай. Коллаген әсіресе әжімдер мен майда сызықтарды азайтуда тиімді. Детокс әсері бар. Бауыр токсиндердің тұрақты шабуылына ұшырайды, олар ақырында қанға айналады. Сүйек сорпасы глициннің болуына байланысты, ол бауырдың оңтайлы деңгейде жұмыс істеуіне көмектеседі. Осылайша ол бауыр арқылы токсиндерді шығару процесін жеңілдетеді. Сүйек сорпасын әзірлеу сорпаның қайнау ұзақтығы 8 немесе 22-24 сағат. Баяу отта ұзақ қайнату керек. Сонда ғана сүйектің бойындағы керекті элементтер сыртқа шығады. Таңдаған сүйек ірі қара малдың жілігі болса, оны жуып қазанға саласыз. Алдымен қатты отта көбігі шыққанша қайнатасыз. Содан кейін көбігін алып, тағы жарты сағат қайнатып, суын ауыстырасыз. Сөйтіп екінші рет қазанға су толтырып, қатты қайнатып аласыз да, сосын баяу отқа қоясыз. Маман сорпаға алма сірке суын немесе лимон суын қосуға кеңес берді. Егер шамамен 10 литр сорпа қайнатсаңыз, онда 1 лимонды сығып қосасыз. Лимон болмаса, алма сірке суын қосуға болады. Яғни, 1 литр сорпаға 1 шай қасық алма сірке суын немесе 1 ас қасық лимон шырынын қосасыз.
Бұлар сүйектегі минералдарды сорпаға шығаруға көмектеседі. Сорпаға дәміне қарай тұз қосып дайын болған кезде ас көк, сәбіз, жуа қосуға болады. Картоп қосуға болмайды.